Армағайын эфирде бірінші қарағанды телеарнасының ақпараттар топтамасы. Студияда Мирамгүл Салқымбаева. Арнамыздан көретіндеріңіз. Қаламызда алғаш рет машина жасау мамандарының мерекесі тойлануда. Шара қарсаңында аталмыш саланың үздіктері зор құрметке бөленді. Қаламызда республикалық этномәдени бірлестіктер басшыларына арналған семинар өтті. Онда қатысушылар ассамблеяның даму келешегі туралы өз пікірлерімен бөлісті. Маңғыстау облысында кең ауқымды стратегиялық командалық штабтық оқу жаттығу болып өтті. Оған алғаш рет еліміздің бірлескен құрлық, әуе қорғаныс және әскери теңіз күштерінің бөлімдері жұмылдырылды. Қаламызда алғаш рет машина жасау мамандарының мерекесі тойлануда. Айтулы күннің қарсаңында аталмыш саланың үздіктері зор құрметке бөленді. Салтанатты жиында бірқатар машина жасаушылар құрмет грамоталармен, алғыс хаттармен және төс белгілермен марапатталды. Әлем өнеркәсібінің негізі машина жасау саласы болып табылады. Күрделі де игі кәсіп иелерін құттықтау концерттік бағдарламамен басталды. Залға өз өмірінің ең қауіпті, бірақ маңызды мамандықтың біріне арнаған адамдар жиналды. Шара барысында Бақтияр Қырықпышев құттықтау сөз айтып, машина жасау үздіктерін марапаттады. Қарағанды облысының аумағында бірнеше зауыт табысты жұмыс істеді. Түрлі машиналарға бөлшектер және көкөніс жабдықтарын жасап шығарды. Әлі күнге дейін Қарағанды мемлекеттік техникалық университетінде жыл сайын машина жасау мамандықтары бойынша студенттер дайындалады. Яғни еліміздегі заманауи машина жасау ісі өткен тақырау жылдары қарамастан дамуда. Қазақмыс Мейкер машина жасау зауытында 5000-нан астам адам жұмыс жасайды. Қарағанды, Жезқазған, Балқаш қаласы бойынша 358 жұмыскер құрмет грамотасы мен төс белгіге ие болды. Еңбек даңқы құрметін алған Сейтмырза Жарылқасынов еңбек жолын айтып берді. Ол 27 жыл ғұмырын машина жасау ісіне арнаған. 91 жылдан бастап ол кезде енді совет үкіметінің кезінде келген бұл зауытқа. Содан бері еңбек жолын жалғастырып келетін. Қазір енді зауытта слесарь, сборщик, металл конструкции по машинистері. Электровоз подземный автобус шығаратын сол зауытта бригадир болып жұмыс істеп жатырмын. Осы еңбектің бәрі мен коллективім арқасы, заводтың администрацияның арқасы, завод. Қазіргі таңда өңірімізде машина жасау саласы жақсы дамыған. Жерасты бұрғылау, кенші саласына қажетті бұрғылар да облыс кәсіпорындарының станоктарынан шығады. Оның ел экономикасын дамуына мүмкіндік береді. Машина жасаушылар шетелдермен де әріптестік байланыс орнатуда. Шолпан Амантай, Аман Қожанов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағандыда жол көлік апатынан екі адам көз жұмды. Оқиға бүгін Октябрь ауданының Карл Маркс көшесінің бойында болды. Қазіргі кезде аталған факты бойынша сараптама тағайындалып, тергеу амалдары жүргізілуде. Облыстық ішкі істер департаментінің баспасөз қызметінің хабарлауынша, 35 жастағы Mercedes-Benz автокөлігінің жүргізушісі жолдың қарсы бетіне шығып, 29 жастағы азаматтың басқаруындағы Volkswagen Passat көлігімен соқтығысады. Оқиға салдарынан Volkswagen автокөлігінің жүргізушісі және оның 50 жастағы жолаушысы оқиға орнында қаза болды. Ал Mercedes-Benz автокөлігінің жүргізушісі әртүрлі жарақаттармен ауруханаға жеткізілген. Аталған жол көлік оқиғасы бойынша тексеру жұмыстары жүргізіліп жатыр, қорытындысы бойынша процессуалдық шешім қабылданатын болады. Рухани жаңғыру бағдарламалық мақаласында жастардың үлгі алуына, заманауи Қазақстанның келбетін танытуға мүмкіндік беретін 100 жаңа есім жобасы ұсынылған. Биыл кіші буын арасында белсенділікті арттыруға баса көңіл бөлініп отыр. Осыған орай жобалық кеңседе жоғарғы оқу орындарының күні болып өтті. Онда студенттер өздерінің қоғамға пайдасы бар деген жобаларын қорғады. Рухани жаңғыру жобалық кеңсесінде шахарымыздың 4 жоғарғы оқу орындарының студенттері бас қосты. Әр оқу ордасының білімгерлері өздерінің жобаларын таныстырып өтті. Мәселен, Қарағанды мемлекеттік техникалық университетінде студенттік белсенділер мектеп жұмыс істейді. Оның мақсаты студенттердің әлеуметтік белсенділікті артыруға бағытталған ұйымдастырушылық және көшбасшылық қасиеттерін қалыптастыру болып табылады. Студенттерге
оларды үйрету, яғни жаңашылдыққа үйрету, университет өміріне үйрету, олардан жаңа қырларынан ашу. Ол жерде тренингтер өткізіледі. Тренингтердің айта кететін болсам, ол жаңағы лидерство, ұжымдық, яғни команда образование, сонымен қатар бизнес секілді әртүрлі тренингтер өткіземіз. Басты ерекшелігі ол студенттер өздері ұйымдастырады. Ол жаңағы ешқандай университеттің басшылығынан ешқандай көмек жоқ, тек қана студенттер өздері ұжымдасып, активистер бір сөзбен айтқанда осылайша студенттерге, басқа кіші студенттерге үйретеді. Ұйымдастырушылардың айтуынша, егер бір жыл бұрын облыстық жоба кеңсесінің негізгі міндеті рухани жаңғыру мақаласын түсіндіру болса, бүгінде бағдарламаға бағытталған көптеген жобаларды жүйелеп талқылау үстінде. Аталмыш бас қосуда қарағандылық студенттердің ортақ идеялары мен жұмыстарын біріктіруге арналған. Бүгінде біздің кеңсе әріптестік кеңес беру орталық десем болады. Жоғарғы оқу орындарының күнін осымен екінші рет өткізіп отырмыз. Жастар өздерінің қоғамға пайдасы бар деген жобаларын таныстырып шықты. Бүгінгі шараның мақсаты да студенттердің ортақ идеялары мен жұмыстарын біріктіруге арналған. Сондай-ақ жүз жаңа есім жобасына да қатысуларын немесе кандидатура ұсынуларын сұраймыз. Биыл жастар арасында белсенділікті артыруға баса көңіл бөлініп отыр, сондықтан биыл жүз жаңа есімнің тізімінде олардың қатары көп болады деген сенім бар. Айжарқын Сисен, Сергей Высокосов, Дастан Шайнин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Биыл техника ғылымының докторы профессор Жамбыл Ақылбаевтың 80 жылдық мерейтойы. Шара аясында өткізілген конференцияға Ресей мен Қазақстаннан әлемге белгілі ғалымдар мен Ақылбаевтың туысқандары жиналды. Жылу энергетика және қолданбалы жылу физиканың өзекті мәселелері атты конференцияда ғалымның атқарған еңбектері мен оның бүгінгі күндегі жалғастыру мәселелері қозғалды. Жамбыл Сәулебекұлы 1991-2004 жылдары Евгений Бөкетов атында Қарағанды мемлекеттік университетін басқарған. Әріптестерінің айтуынша, Ақылбаев басшылық қызмет атқарғанда университеттің ғылыми тұрғыда дамуына, техникалық базасын кеңейтуге, жастарды заман ағымына сай тәрбиелеуге көп көңіл бөлген. Сондай-ақ қоғамдық істерге де белсене араласқан. Ағартушының атқарған еңбектері әлі де жемісін беріп келеді. Он был человеком, который не терялся в любой ситуации. Ол барлық қиындықтан шығалатын азамат еді. Оған қоса кәсіби маман, әрі сол мамандығын бай тілімен түсіндіріп бере алатын. Сондай-ақ басшы ретінде де әділ шешім шығаратын. Сондықтан Ақылбаевты мен ғана емес барлық әріптестері сыйлайтын. Ғылыми тәжірибелік конференцияға Астана, Алматы, Павлодар, Петропавловскіден және Омбы мен Орынбордан да ғалымдар келді. Шараға облыс әкімінің орынбасары Анатолий Шкарупа да қатысып сөз сөйледі. Оның айтуынша, аталмыш конференция жоғары оқу орындарының бірлесе жұмыс істеуіне және жылу энергетиканың дамуына ықпал жасайды. Данная конференция будет способствовать укреплению связи и координации. Осынау жиын, осынау конференция жоғарғы оқу орындарының бірлесе ғылыми зерттеу жұмыстарын жүргізуге септігін тигізеді. Оған қоса жылу энергетика саласында тың ізденістер жүргізіліп, өзекті мәселелердің шешілуіне де ықпал жасайды деп ойлаймын. Конференцияға профессордың туысқандары мен балалары, немерелері де қатысты. Бүгінде ғалымның атында шет ауданында мектеп, гимназия, Балқашта колледж бар. Жаңабек Нар, Жаслан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Шахармызда республикалық этномәдени бірлестіктер басшыларына арналған семинар өтті. Кездесуге қатысушылар қоғамдық сананы жаңғырту бағдарламасы мен қазақтану ғылыми ағартушылық жобасының міндеттерін талқылады. Елдегі этностардың арасында қазақ халқының тарихын, дәстүрлерін, гуманитарлық және адамгершілік принциптерін Қазақстан халқы ассамблеясының қазақтану ғылыми ағартушылық жобасы белсенді насихатталу үстінде. Бүгін республикалық этномәдени бірлестіктер және өңірлердегі қоғамдық келісім мекемесінің басшылары ассамблеяның даму келешегі туралы өз пікірлерімен бөлісті. Кездесу Қазақстан халқы ассамблеясы хатшылығының сектор меңгерушісі Азат Жолдыбаевтың қатысуымен өтті. Елордалық қонақ достық үйіне жасаған сапармен бөлісті. Бұл үй әртүрлі ұлт өкілдерінің басын қосатын шаңырақ деуге болады. Алған әсерім өте жақсы, келешек зор деп ойлаймын. Әрине, жаңа үй болғандықтан енді даму үстінде, көп нәрсені меңгеруде. Болашақта барлығымыздың басымызды қосатын орталық болатынына сенімдімін. 90 сайынғы практикалық семинар түрлі ұлт өкілдері үшін пікір алмасу алаңы болды. Кездесудің қатысушылары ассамблеяны дамытудың бағыттарын талқылады. Облыстық Қазақстан халқы ассамблеясы ғылыми сараптама тобының жетекшісі Велин Молотов-Лучанский да өз ойымен бөлісті. Оның пікірінше медиация бөлімшелерінің жұмысын одан әрі дамыту қажет. У нас серьезные работают медиативные центры.
Бізде медиация орталықтар жұмыс істеуде және барлығы достық үйінде орналасқандарын білет. Онда әрдайым дөңгелек үстел жиындары өтіп тұрады. Жақында ғана медиация заңнамасындағы түзетулерге қатысты жиын өткізген болатынбыз. Қарағанды өте жақсы келісілген және басқа медиаторлармен өзара әрекеттеседі. Менің ойымша бұл үлкен тәжірибе. Семинар аясында қатысушылар СММ алға жылжыту тақырымда өз білімдерін толықтыруға мүмкіндік алды. Үйретуші тренингті Ринат Балғабаев өткізді. Сондай-ақ бағдарламаға Долинкадағы саяси қуғын-сүргін құрбандарын еске алу мұражайы мен Литовский двор мәдени және экономикалық орталығы жұмыстарымен танысу енгізілген. Айжарқын Сисен, Шалқар Алтынбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Маңғыстау облысында кең ауқымды стратегиялық командалық штабтық оқу-жаттығу болып өтті. Батыс 2018 әскери оқу-жаттығуын қыркүйектің 17-27 аралығында Қорғаныс министрлігі ұйымдастырды. Оймаш полигонындағы жаттығуға алғаш рет еліміздің бірлескен құрлық, әуе қорғаныс және әскери теңіз күштерінің бөлімдері жұмылдырылды. Маңғыстаудағы Батыс 2018 республикалық әскери оқу-жаттығуына 5000-нен астам әскерилер қатысты. Оның ішінде қарағандылықтар да бар. Шараға Қорғаныс министрлігімен қоса Ұлттық қауіпсіздік комитетінің шекара қызметі, Ұлттық ұлан мен төтенше жағдайлар комитеті атсалысты. Онда ауыр техникалардың бірнеше түрі БТР, Арлан, Кобра танкілері, әскери ұшақтар Қазақстан және Сары Қазымыранды артиллериялық кемелер жұмылдырылды. Оқу-жаттығу барысында күндіз және түндегі еліміздің авиация күштерінің қорғаныстық әдістері көрсетілді. Сондай ақ қорғанысты теңізде де күшейту мақсатында әскери теңіз күштері мен шекара қызметі бірлесе қимылдап, катерлер мен кемелер де оқу-жаттығуға атсалысты. Оған қоса арнайы тапсырмаларды төтенше жағдай комитеті мен Ұлттық ұлан да орындады. Көптеген түрлі әскери түрлерінің өкілдері, сарбаздары бірлесіп, олардың алдына қойылған жауынгерлік тапсырмаларды нәтижелі орындады. Шара аясында заманауи қақтығыстар ескеріліп, шартты қарсыласты анықтау, оқшаулау және жоюдың барлық түрлері атқарылды. Барлаушылар 5000 шаршы шақырымдағы аумақта іздестіру жұмыстарын жүргізіп, штаттық техниканы, сондай-ақ тактикалық буынның ұшқышсыз ұшу аппараттарын пайдаланды. Сонымен қатар әскери жаттығу кезінде жаңа технологиялар да қолданылды. Қорғаныс министрлігі басшыларының пікірінше, оқу-жаттығу жоғары деңгейде өтті. Әскерилер батыс өңіріндегі теңізде, әуеде және шөлейтті дала аймағында көптеген тәжірибе жинақтады. Жаңабек Нар, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Жоғары хоккей лигасының биылғы ойындарында Сарыарқа хоккей клубы Қатарынан 3 рет қарсыластарына жол берді. Бұл жолы татарстандық командамен сырт алаңда алғашқы сериясын өткізген жерлестеріміз 4-3 есебімен жеңілді. Матчтың алғашқы 10 минутында қарағандылықтар есеп ашты. Бірнеше минуттардан кейін қарсыластар да есе қайтарды. Бірінші үзіліске хоккейшілер 1-1 есебімен шықты. Екінші 20 минуттық ойында Сарыарқа тағы 2 шайбаны алаң иелерінің қақпасына енгізді. Бұл матчта қарағандылық ойыншылар Айрат Зиязов, Максим Китсин, Владислав Никулиндер қарсыластардың қақпасына шайба соқты. Алайда 3-ші кезеңде Барыс командасы есепті теңестіріп, 1 шайбаны Сарыарқаның қақпасына артығымен салды. Сарыарқа командасының жетекшісі Кари Хеккилянның пікірінше, екінші шайбаны қақпаға енгізіп алғаннан кейін командада үрей болды. Ойын соңында бас жаттықтырушы 6 ойыншыны шығарды. Алайда 45 секундта қақпаға ешқандай шабуыл жасалмаған. Қазіргі таңда Сарыарқа хоккей клубы турнирлік кестеде 23-ші орында тұр. Жерлестеріміздің сырт алаңдағы келесі сериясы 29-шы қыркүйекте жалғасады. Бұл кездесуде қарағандылықтар Пензадағы жергілікті Дизель командасымен ойнайды. Жаңабек Нар, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Бүгінге айтарым осы. Келесі эфирде жүздескенше аман сау болыңыздар.